Хабарымызды әрі қарай жалғастырайық. Өңірде барлық деңгейдегі әкімдердің халық алдында есеп беру науқаны жалғасуда. Кезегі жеткен Есіл ауданының басшысы Мұратбек Әбішев өлке тұрғындарын өткен жылы атқарылған жұмыстармен жіті таныстырды. Кейін азаматтардың арыз шағымдары мен бұйымдайларына құлақ тұрды. Есілдіктерді қандай мәселелер толғандырады? Жиынға қатысып қайтқан тілшіміз тарқатып айтсын. Жиында Мұратбек Әбішев алдымен ауданның әлеуметтік-экономикалық дамуына тоқталды. Әсіресе ауыл шаруашылығында жетістіктер жетерлік. Мәселен, былтыр Есіл аграрийлері жалпы құны 32,5 миллиард теңгенің ауыл шаруашылығы өнімдерін шығарған. 2017 жылы майлы дақылдардың алқабын 45%-ға, немесе 17 мың гектарға ұлғайттық. Ал бұршақ тұқымды дақылдардың аумағын 10 мың гектарға кеңейттік. Картопты 1608 гектар, ал басқа да көкөністерді 163 гектар жерге егіп, мол өнім алдық. Жаңа технологияларға басымдық берудің арқасында былтыр дәнді дақылдардың шығымдылығы 1 гектардан 19 центнерден айналды. Аудан әкімінің сөзіне сенсек, өткен жылы өлкедегі 56 елді мекен таза ауыз сумен қамтылған. Явленка мен Корнеевка селоларында мыңнан аса баспанаға орталықтандырылған су құбыры тартылыпты. Жол жөндеу мен жарықтандыру шаралары да жоспарға сай жүргізілген көрінеді. Өткен жылы Тауағаш пен орталық ауылдарына апарар жолдар орташа жөндеу көрді. Явленка селосындағы тас жолдардың шұңқырлары жабылып, қалыпқа келтірілді. Сондай-ақ Чериковка, Покровка, Мектеп, Жарғайың ауылдарында көшелер жарықтандырылды. Бір жыл бойы атқарған жұмысына есеп беріп болған Мұратбек Әбішев тұрғындар базынасын тыңдауға көшті. Алдымен әкім жәшікке салынған өтініштер мен арыздарды оқыды. Есілдіктер құрылысқа арналған жер телімдерінің бос тұрғанына, Явленка сапаржайының жағдайына шағым білдірген. Ал аудан спортшылары воркаутқа арналған алаңқайлардың саны көбейсе дейді. Аталмыш мәселелерді бір жақты етуге уәде берген әкім бұдан соң азаматтармен ашық диалогқа ойысты. Мектеп ауылының тұрғыны Рауан Серікұлы асыл тұқымды ірі қара басын көбейтумен айналысатын ауыл шаруашылығы кооперативіне төрағалық етеді. Ол бастаған ұйым мүшелері кәсіпті кеңейтуді көздейді. Алайда бүгінде өздеріне тиесілі пайлық жерлерді қайтара алмай отыр. Ары қарай немізді, бизнесімізді немізді үлкейтік десек, енді атамекен агро Есілге 2004 жылы жерімізді берген біз, өзіміздің паевой жерлерімізді. Енді сол атамекенден жерімізді ала алмай отырық. Былтырғы жылы заявление жазған, ұсыныс заявление жазып, жерімізді қайтарып алу жөнінде. Олар бізге отказнай берді. Сондай-ақ біршама аудан азаматтары дәл осы атамекен агро Есіл серіктестігіне берген жер телімдері үшін төленетін пайын ала алмай отырған көрінеді. Бұл жандарға аудан әкімінің берген жауабы бір. Атамекен агро Есіл серіктестігінің директоры Виктор Жұмағұловқа пайларды жоғарыда төлеуді тапсырамын. Ал жер телімін қайтарып аламын. Не басқа құрылымға беремін деушілердің сотқа жолдаған өтініші қайтарылып жіберілді. Себебі сіздер өткізген жалпы жиналыста жер телімдерін басқа құрылымға беруге келісім беріп, қолдарын қойғандардың саны 50%-ға да жетпейді. Сондықтан тағы бір жиналыс ұйымдастырып, қажетті қолдарды қайта жинап көріңіздер. Ал зейнеткер Лидия Остапенко Явленка селосындағы екі қабатты үйлердің бірінде тұрады. Комарова көшесіндегі баспаналардың тұрғындары көбіне егде жастағылар. Бірнеше жыл бұрын тұрғындар үйге орталықтандырылған су құбырын тартыпты. Алайда осымен екінші жыл крандарынан тіршілік көзі тамшылап қана ағып тұр. Су сәл ғана ағады. Бір шелек толтырып алу үшін бірнеше сағат керек. Тіршілік көзі кей күндері тіпті болмай қалады. Онда үйімізден 500 метр алыстырған колонкаға баруға мәжбүрміз. Жуырда осы мәселемен жауапты кәсіпорынға жүгініп едім. Шешеміз деп қоя жіберді. Алайда бірнеше ай өтті. Еш өзгеріс жоқ. Орталықтандырылған су құбыры 6 жыл бұрын өткізілгенімен аталмыш екі қабатты үйдің тұрғындары тіршілік нәрін осылай тасуға мәжбүр. 20 жасар жігітке бұл түк етпейді ғой. Ал мұнда көбіне зейнеткерлердің тұратынын ескерсек, аталмыш факт ақылға сыймайды. Бұл баспаналарда орталықтандырылған жылу желісі де жоқ екен. Тұрғындар пәтерлерін пешпен жылытады. Пәтер иелері отын көмірлерін даладан екінші қабатқа тасуға мәжбүр. Тұрғындар су мен жылу мәселесін есептік кездесуде көтерді. Аудан әкімі бұл шаруаға жауапты қамқор серіктестігінің өкілін тұрғызып қойып, мәселені бір жақты етуді тапсырды. Бүгін барып Комарова көшесіндегі су құбырларын толығымен тексеріңіздер. Мүмкін бір жерде сорғыш істен шыққан болар. Тұрғындарды осындай қиын жағдайда қалдыруға болмайды. Жылыту бойынша айтарым, техникалық паспорт жасау қажет. Бұл жұмыс бойынша біз көмектесеміз. Ал желіні өткізу жұмыстары тұрғындардың өз қаражатына жасалады. Айта кетейік, былтырғы жылы Есіл ауданындағы барлық деңгейдегі әкімдер 51 есептік кездесу өткізіпті. Тұрғындар тарапынан 85 бұйымтай түскен. Бүгінге дейін олардың бәрі шешімін тапқан. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.